Ақштың Калифорния штатында көшкін жүріп, салдарынан 13 адам қаза тапты, 25-і түрлі деңгейдегі жарақат алған. Бұл туралы Рейтер ақпарат агенттігі хабарлады. Бұған туласыз жауған нөсер жаңбыр себеп болған. Апатқа байланысы 23 мың адам қауіпсіз жерге көшірілді. Табиғаттың тосын мінезінен көлік жолдарына қатты зақым келген. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша қиранда астында қалған ондаған адам құтқарылды. Қазір іс-түссіз жоғалып кеткендерді іздестіру құтқару шаралары жүріп жатыр. Өкінішке орай құрбандар саны әлі де артуы мүмкін. Жоғалып кеткен адамдарды іздестіруді жалғастыра береміз. Көшкін айнала төңіректі қиратып тасталқан еткені соншалық қаланың қазіргі күйі құдды бірінші дүниежүзілік соғыстан соңғы майдан алаңынан аумай тұр.